Туризм дегенде табиғаттың тазалығын сақтау туралы да айта кетпесе болмас. Мысалы, маңғыстаулық оқушы Каспий теңізінің ластануымен күресуге бел буды. Сайын Шапағатов ауылының тұрғыны Ахат Өтеген су айдынын қоқыстан тазартуды бастады. Алғаш 5 метр тереңдікке сүңгіп 3 келі қалдық шығарған. Осы бастамасымен ол облыстық байқауға қатысып жатыр. Өңір тұрғындарына да үндеу жасап, қоршаған ортаны ластамауға шақырады. Жас экобелсендімен Әйгерім Ашықбаева танысып қайтқан еді. Қоқыс тастап кетеді, және қоқыс бутылкелерін, бұл қоқыс бутылкелері ары қарай теңіз жағалауына қарай кетеді. 16 жастағы Ахат Өтегеннің әрекеті көпке үлгі. Қолы қалт ете қалса, теңіз жағалауын тазалайды. Апта сайын сыныптастарымен сенбілікке шығады. Бұл үйреншікті әдетіне айналған. Бүгінде арнайы киімін алып, су айдынының түбіне сүңгімекші. Мақсаты туған өлке табиғатын таза ұстауға үлес қосу. Қазіргі проблема ол Каспий теңізінің ластануы. Және де қазір адамдар Каспий теңізіне демалуға және суға түсуге келеді. Арнайы қоқыс жәшіктеріне демалған және лақтырған қоқыстарын салмай Каспий теңізіне лақтырып кетеді. Сондықтан мен өзім соны қолға алып, Каспий теңізін таза ұстауға бет бұрдым. Теңізіне түскенде пластик және шөлмектер өте көп. Астындағы жануарларға, балықтарға ол өте зиян. Мен және өзімнің қатарлас достарыма, бауырларыма үндеу жариялағым келеді. Каспий теңізін таза ұстайық, қорғайық. Ахат Өтегеннің бастамасы мектептегі ұстаздарына ерекше ұнаған. Сондықтан педагогтар экобелсенді туралы бейнеролик түсіріп, аудандық байқауға жолдаған. Бұл жобада Ахаттың көрсеткісі келгені осы кереметтей біздің Каспий теңізіміздің табиғатын әсемдігін көрсете отырып, осы әсемдікті сақтап қалу үшін барша тұрғындарды осы табиғатты аялауға, таза ұстауға шақыру болды. Табиғат жанашырының бұл әрекеті ауыл тұрғындарын ғана емес, экологтарды да тәнті еткен. Ахат Өтегеннің бастамасы өзгелерге үлгі боларлық. Алғаш рет оқушы үлкен экологиялық мәселені қозғап отыр. Жобаға арналған роликті су астын тазалап шықты. Бәрімізге белгілі, бұл проблема өзекті. Ахат сияқты әр адам Каспийді тазалауға атсалысса, проблема біртіндеп шешілетіні сөзсіз. Жас белсенді алдағы уақытта аймақта экотуризмді дамытуды мақсат еткен. Туған ауылына жағажай салып, инфрақұрылымды көркейту жоспарында бар. Әйгерім Ашықбаева, Ринат Дүйсәлиев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстау облысынан.